қиылы да, қиын заман еді. Олар өз ойлары мен істерінде нағыз батыр атанған болатын. Тұлпар мен қайқы қылыш ұрыс үшін емес. Халыққа бейбіт өмір керек болғандықтан серт болған заман. Шайқас алаңында аждаһадай ажал келсе де, олардың есімдері өшпес аңызға айналған еді. Шыр айналған сағым дүние бір орында тұрмады. Өзінің ата мекені, ұлы даланы аш көзді жаудан сақтап қалу үшін қаншама батыр дүниеге келіп, дүние салды. Наурызбай Құттымбетұлы. Ел тағдырын өз тағдырынан биік қойған, ұлтының тұтастығын, жерінің бүтіндігін мұрат еткен қазақ батырлары қазақ тарихының әр белесінде тұлғалық деңгейге көтеріліп отырған. Сондықтан да қазақ тарихында осындай орасан зор халықтық мәні бар тарихи оқиғаларға араласқан, немесе осы халықтық көтерілістерді басқарған, ұйымдастырушы болған, немесе асқан ерлік көрсеткен азаматтар халық батырлар атанды. Батырлар алғаш ұруда танылған. Ұрулық батыр атанған. Сонан кейін барып олар мықты болса, бірнеше ұру қол жинап беріп, жасақ жинап беріп, олар жүздік деңгейде батырлар болған. Мына жүздік деңгейде батырлар болған Қалмақ дәуірінде елдің бәрі білетін Қанжығалы Бөгенбай, Қаракерей Қабанбай, Шапыраш Наурызбай сияқты тұлғалар. Бұқар жырау бабамыз Наурызбай батырды былай суреттеген. Наурызбайды көрген жан, мен де осындай болсам деп, үш ұлдай ашырды. Таудай Наурыз батырың егескен жауын қашырды. Алдына келген торғау аяғына басырды. Жанында оған жалбарды, иегінен асылды. Сыртта аңға сырт беріп, қарсы алып қалмақ тасырды. Алат мінген Наурызбай алапатын асырды. Жас кезінен бастап батырлар жырын естіп, батырлар жайындағы дастандарды естіп, аңыз әңгіме ертегілерді естіп өседі. Міне және жаудың халыққа жасап жатқан зорлық зомбылығын міне оны да көріп өседі. Сонда Наурызбай батыр өзі бала күнінен бастап сол жаңағы естіп білген батырлар жырындағы дастандардағы халық батырлары сияқты мен де батыр болсам, елімді жаудан қорғасам, елімнің шетін жауға бастырмасам деген арманы болады. Қазақ халқында Наурызбай Құттымбетұлы, Наурызбай Қасымұлы атты әйгілі батырлар болған. Алтын Ордада Наурызбай есімді хан болғаны тарихтан белгілі. Наурызбай Қасымұлы Абылай ханның немересі, Кенесарының туған інісі. 1837-1847 жылдардағы Кенесары Қасымұлы бастаған қазақ халқының ұлт азаттық қозғалысында ерекше ерлігімен көзге түскен. Бүгінгі әңгімеміз Шапырашта Наурызбай туралы болмақ. Жоңғар қалмақтарына қарсы Ақтабан шұбырында Алқа көлі сұлама кезіндегі әйгілі танымал батыр, халыққа танымал батыр. Ал енді төре Сұлтан Наурызбай мына 19-шы ғасырдағы 19-шы ғасырдың орта тұсында Ресей империясының отаршыл саясатына қарсы күресте ерекше батырлық көрсетіп ерлікпен қаза тапқан қазақ батырларының бірі. Халық тағдырында терең із қалдырған тарихи саяси оқиғалар нақты тарихи тұлғалардың, қазақ батырларының бейнесі арқылы. Солар өмір кешкен, азаттық жолында арпалысып өткен заман, уақыт кеңістігі арқылы көркем шежіреленді. Тарихты жасаушы халық, бірақ соның өзінде халықтың арасынан ерекше тұлғалар шығады. Рөлдері ел бастайды, сол тұлға сөнген сол жауынгерлерге, сарбаздарға рух беріп, күш беріп, кәдімгі әр уақыттандыратын батыр тұлғалар болады. Наурызбай Құттымбетұлы Алматы облысы, Жамбыл ауданының қазіргі Жалпақтас, Серіктас деген өңірінде дүниеге келді. Ұлы жүздің Шапырашты ішіндегі Төлеміс руынан тараған. Абылай ханның туыстаушы үш батырының бірі болған.
оның жоңғарлармен болған шайқаста ерлік істерімен даңқы шықты. Сол қиын қыстау заманда қазақтың бетке ұстар батырлары қолдарына қару алып, елін жаудан қорғады. Шапырашты Наурызбайдың мынау өзінің әулетінен батырлар көп болған. Соның ішінде мына бауырлары Құдай берген Шолпан, Дүйсен деген бауырлар да батыр болып, бірақ олар сол Жоңғарға қарсы соғыста ерлікпен қаза тапқан. Әсіресінде Құдай берген бауыры туралы халық арасында әңгіме тараған. Ел басына түскен ауыртпалық өзге замандастары сияқты Наурызбайды да ерте есейтеді. Оның ересектер қатарына қосылуына нар тұлғалы алып денесі де септігін тигізген сияқты. Халық жадында оның торала тұлпарлы, түйе тұрпатты батыр бейнесінде қалуы да содан болса керек. Бүгінгі кездегі біздің қазақ батырларының мықты болуы кезінде ол біріншіден біздің дала кең, Құдайға шүкір барлығы бар. О кезде таза ауада жүреді, таза ет жейді. Сондықтан сосын ауылды жерде ауа райы жақсы. Сосын ауылды жерде олар көбіне біздерде ауыл жерде қазақтың дәстүрі сақталатын мына Наурызда басқа жерлерде көптеген жаңағы тойлар болып тұрады. Сол тойларда мысалы олар келіп қазақтың бұрынғы ұлттық ойындары аударыспақпен айналысады. Бірін бірі аударып, оның бәрі жатқан күш. Бір қызығы, мың кісінің ішінде иығы түйе өркешімен теңесетін, нардың ұшпасынан шекесі артып тұратын деп халық арасында сүреттелген Наурызбай батырдың жерленген жері табылып, сүйегі зерттелген болады. Батыс Сібір генерал губернаторының жасаған картасы, бұл карта 1848 жылы жасалған. Картада мынау орыстар Жетісу жерін жаулаулардың алдында барлық жер, су, ел аттарын картаға түсірген. Сол кезде ол картаның бір айырмашылығы, сол жерде жатқан халықтың аузынан мынау кімнің жерленген жері, мынау кімнің жер аты деген сөздің бәрін жазып алып, соның бәрін картаға толық түсірген. Сол картада Қарауылтөбе ауылының маңында Сақ моласының үстінде, соның үстінде жерленген. Наурызбай ауылы Төлемістен бері Алла Тағала несібесіне береке байлықты дартқан дәулетті ауыл болған. Жасынан бітім болмысы батыр тұлғалы ұлға әкесі Құттымбет өзінің көп жылқысының ішінен Алайғырдан ерекше туған екі құлынға ен салып, Наурызбайдың өзіне үйреттіріп, өзіне қантпен ауыздандырыпты. Құлын кезінен осы жылқыны сол болашақ батырға, болашақ балаға, бұл балаға атаған, атап, осы міне сенің ерқанатың, сенің көлігің, сенің досың деп, бала кезінен атты, құлын кезінен сол балаға дос ретінде, бауыр ретінде атаған. Торала құлынға үнемі су орнына сиыр сүті берілген болатын. Наурызбай бабамыз жұртпен бірге ойратқа қарсы аттанғанда осы қос атпен аттаныпты. Наурызбай табандатқан 18 жыл бойы бәсіре екі атынан түспеген. 5 жасында белгі атпай жатып атты өскен. Соттан сүйектердің жай ерге отыра бергеннен кейін солай жалпақ болуы деген осы себептен екен. Ал енді Наурызбай батыр мынау медико биологиялық анықтамада бір артықшылығы бұл кісі ешқандай бір мынау бір кәсіби аурумен ауырмаған кісі. Бұл кісі сол соғыстың сұрапылынан қайтыс болған кісі. Ешқандай ауырмаған, бір аурудың ешқандай мынандай бір ауырды деген белгі табылған жоқ. Қақпа бұзып жау қамалына ойран салған ерлерін қазақ қамал бұзған хас батыр деп мақтан еткен. Наурызбай батыр пыранын киіп, пырағын мініп, қалқанын ұстап шыққанда айбаттанып кетеді екен. Атағы шығып, алапасы асқанымен батыр баба асып тасымапты. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарған халық күннен күнге күшінің көбейіп келе жатқандығын байқайды. Дала тауда болған 44 күнге созылған шайқаста 29 мыңдық ұлы жүз бен орта жүз әскері қатысады. Әскерді Төле би мен Қазыбек би басқарған болады. Ұрыс қазақтың атақты 26 батыры қатысқан жекпе-жектен басталады. Маңырақай шайқасы қазақ халқының
Jongor baskınçılığına karşı soğuslarının içindeki en bir ülken bet bürüs oldu koşuram. Osu soğusta Kazak'tın 300'nün batırları önerin körsü ötüp janağı kürete soğuk verip Jongorlardı kuldu koy. Mini sodan bastap azattık küresi arğara yete kaldı. Şapraştı Kazbek Batır, Şamalkan nemese Kaskelengmen jekpe-jekke şıkkan Batır, ulu jüz jasağın baskarat degen şeşimge geled. Jastarı 30'a gelmegen Şamal men Kaskeleng, Karakşkeye nağız Batır bolat. Sol sebepte, kolumen temir üzötün kalmaq Batırlarına karsı Kazbek Batırdıñ şığıwı essizdik bolat. Al jas Batırlar jekpe-jekke şıgalsa da, kalın kol baskarudan seskenet. Nauruzbay Batırdı, ulu jüz koluna Kazbek Bek Tavasarılı Nart saylap mına Degeres tauının etek jağında Kozubası'nın töbesinde Kozubası tauının töbesinde kolbaşı sayladı. Özünün töngörögündögü jağı başlarımdan kengese oturup akıldasa oturup şimdi ötögön de bar baska batırlarımdan akıldasa oturup sol jörde nart sayladı berke elisip. Şapraştı Nauruzbay bastağan kol üç kalasına bet aladı. Şığısқа қарай жылжыған қазақ қолы жайлы Шамалхан хабардар болады. Ол да шайқасқа дайын еді. Әсіресе бар үмітін Қаскелеңге артқан еді. Қаскелең әкесі мен қорым мен екеу қазақтарға тұтқынға түсіп, қазақтарда тәрбиеленген қазақша жақсы біледі. Жақсы біледі. Міне сөйте тұра қалмақтар келген уақытта Kalmaktır canı çıkıp etken. Satkım oğam. Şamal bastağan Jongar qolı kazır Boralday deb atalatın kök döngge orınlasa. Kazak jasağının biraz bölügün döngünün batıs tüsünden kütken edi. Nauruzbay bastağan jasaq kalmaktar kütkendey batış şahtan görmedi. Kök döngdegi kalmaktardın köp bölügü döngünün şığıs tüsüne qaray jılgıydı. Kol jılgıy salsımen aldıga qaray kalmaq batırı Boralday atın oynatıp şığatta jekpe-jek dep ayğay saladı. Jekpe-jekke özlerinin elge bas batırların saylap, dayındap, ol degen ondagan batırlar. Ondagan, jüzdegen batırlar. Sonu eki jak aldın ala dayındap, ülken çaykastın adında. Mine ülken çaykas, kan maydan, jekpe-jekten bastılatın dastır bolgan. Köşpendilerde. Jekpe-jek özü bir neşe künge sozulatın bolgan. Bir neşe aptağa sozulatın bolgan. Sol кезде әскердің алдыңғы шебіне атын жорғалатып қаскелең шығады. Дәстүр бойынша жекпе-жекке хан мен хан, бас батыр мен бас батыр шығу керек. Есімі ол кезде белгілі емес Наурызбайды қаскелең пысқырмайтты. Қазақ арасында өскен қаскелеңді көрген қазақтар намыстанып кетеді. Атына мініп жауға қарсы тұрған Наурызбайды көргенде қалмақтар гу өте қалады. Себебі Наурызбай жау шебінің алдында тау секілді болып тұрған еді. Мұны көріп шыдамаған Қаскелең атын қамшымен осып жіберіп Наурызбайға қарай ұмтылады. Қаскелең батыр менен шапырашты Наурызбай жекпе-жекке шығады. Сөйтіп қалмақтың Қаскелең батырын сүңгі салып, арқасынан бірақ шығарып, бүк түсіріп осы жеңеді. Тіпті анау атының үстінен шөмеле сияқты көтеріп алып, өңгеріп тастады деген мәлімет бар. Осыдан кейін Kalmaktar kaşıp keyin çekinet. Bırak bu şaykas odan er çalgasın taup buna balkaş çağına çıkarttı. Küzdün ayağında şapıraştı Nauruzbay dabıl qağıp kalgan əskerin jinaydı. Şamalhan bunu biletin. Şamalhan əskeri jer qaystırgan köp boladı. Bul kalın kol Narın özeninin sağası balkaştın boyuna şoğırlanadı. Көктем шығысымен қалмақтар қазір Іле Алатауы деп аталатын Лабасы Алатауына қарай жылжиды. Сол кезде жаңағы Наурызбайдың атағы Шамалханды, Қаскелеңді өлтіргеннен бүткіл Қазақстанға жайылып кеткен. Сондықтан Наурызбай Абылай ханның туға төруші үш батырының бірі болған. Содан бері Айнакөл, Наурызбай көлі атанып, рус болған жер майдан атанады. Бұл шапырашты Наурызбай түмен басы болғалы алғашқы ұрысы болады. Сөйтіп Наурызбай батыр 70 жасқа дейін қолынан найзасын тастамайды. Дерек бойынша ол Абылайдың қол басы болып, қазақ жері жоңғар қалмақтарынан түгел тазартылғанша бас батыр деген атқа ие болады.
Наурызбай батырдың өмірінің бір сәті Ресей патшалығының 1742 жылы күзде Жоңғар қонтайшысы Қалдан Серенге жіберген елшісі Карл Миллердің күнделігінде сақталған. 1742 жылы 6 қыркүйектің кешінде Карл Миллер Қарасу өзенінен өтіп, ертеңіне түске жуық ұлы жүздің өтеміс деген батырының ауылына келеді. Қасында Әбілқайыр ханның ұлы Ералы Сұлтан бастаған топ пен Жоңғардың қазақтарға келген екі жаушысы Қашқа мен Бұрын болады. 16 қыркүйекте Ресей елшісі осы тобымен Шапрашты Наурызбай батырдың ауылына ат басын тірейді. Шапрашты Наурызбай сұрайды: "Сіз кімсіз? Не мақсатпен барасыз?" деп. Міне сонда айтады, осындай хат алып бара жатқандығын мынау Жоңғар қонтайшысына. Осындай мақсатпен бара жатқандығын. Сонда хатты қалай оқуға бола ма дегенде, "Жоқ, ол мөрленген хат. Оны мен өзім де ашып оқи алмаймын" деп. Сонда әлгі Наурызбай батырдың айтқаны бар: "Ол маған хат, ол сенің айтқаныңа сенейін ба? Жоқ, мына ашылмай тұрған хатыңа сенейін ба" деп. Сол жылы Наурызбай батыр Карл Миллермен тағы әңгімелеседі. Бұл жолы ол әңгімеге Мәмбетай мен Келдібай деген екі биін қатыстырады. Ресей елшілігінің мақсаты туралы әңгіме қайта басталады. Мен дегенмен артынан кейін тіл табысып, біліп жағдайдың оларын. Мынау баратқан қызметінің өте маңыздылығын біліп, Абылай ханды босатуға баратқандығын шығарып салады Жоңғар хандығына қарай. Міне содан кейін осындай жағдайлар бәрінен міне 1743 жылы Абылай хан қалмақ тұтқынынан босанып шығады. Шәді төренің дастанында да Шапрашты Наурызбай батырға қатысты бір мәлімет бар. Ол мәлімет бойынша Абылай хан қалмақтармен бітімге келеді де Қытайға елші жібереді. Елшінің алдында Шәуешекте екі жаққа ортақ базар ашып, екі ел арасында сауда қарым-қатынасын орнату туралы келісімге қол жеткізу міндеті қойылады. Осы елшілік құрамындағы басты тұлғалардың бірі Шапрашты Наурызбай батыр болады. Ол бастап талай шайқасқа қатысқан Наурызбай батыр 1750-52 жылдары Бәсен Тиін Малайсары, Қыстық Малай, Шапрашты Қасқары батырлармен бірге тізе қоса қимылдап, қазақ қолының жеңісті жолын жалғастырып, жоңғарларды тұрпаннан асыра қуып тастайды. Шапрашты Наурызбай осы 50-ші жылдары Шапрашты Қасқары батырмен бірге, Бәсенді Малайсарымен бірге мынау жауды қуып тұрпаннан асырып тастаған. Тұрпан дегеніміз мынау қазіргі Шығыс Түркістан, Қашқар, мынау Қытайдың Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданы аймағы болып саналады. Қалмақты бір жолата жеңіп, енді жерімізге көз алартқан жымысқы саясатты Қытайлармен ұрысқа қатысып, оны да жеңіспен аяқтайды. Тарихтан білетініміз Наурызбайдың соғыстан кейінгі қыстауы қазіргі Қарасай ауданындағы Шалқар ауылының маңында. Мына 1771 жылы Еділ қалмақтары өз ата мекенінде ел жұртына көшеді, жаппай көшеді. Бұл көш тарихта өз Чаңды жорық деп аталады. Қазақ жауынгерлері, сарбаздары кек алу үшін ата жауды. Соңына түсіп біраз соғыстар болады. Біразын қырат сол кезде сол шайқасқа да Шапрашты Наурызбай қатысқан. Отанды қорғайтын бары болмаса мемлекет жоқ. Батыл, елін сүю, досқа адал болу нағыз батырдың қасиеті. Батыр болып дүниеге келмейді, батыр болып қалыптасады. Наурызбай, Қабанбай, Бөгенбай, Шөуде Абылай ханның туыстаушы бас батырлары болды. Бүгінгі ұрпақтың тарихи танымында Шапрашты Наурызбай батыр осы кейіпімен мәңгі қалмақ. Алматы облысының Жамбыл ауданындағы Қозы басы тауында Шапрашты Наурызбай батырға ескерткіш орнатылған. Ескерткішке қарап тұрсаң, бабамыз небір нәубетті басынан өткерген халқымыз егеменді ел болғалы бүгіні мен ертеңін желеп жебеп, биіктен қарап тұрғандай күйде қаласың.